Қайырлы күн, құрметті студенттер. Көңіл күйлеріңіз жақсы ма? Денсаулықтарыңыз, көңіл күйлеріңіз жақсы болса, сабағымызды бастайық. Бүгінгі біздің грамматикалық тақырыбымыз меншік мәнді сөйлем. Сіздер білесіздер, қазақ тілінде, яғни негізгі сөз түбірден басталатын. Яғни түбірден кейін қосымша, ары қарай қосымшаның өзі екі түрге бөлінеді, одан ары қарай кете береді. Яғни меншік мәнді сөйлем қысқаша айтқанда кімдікі екендігін тайға таңба басқандай көрсетіп тұрады. Ол изофеттік қазақ тілінде тіркестер арқылы жасалады. Нікі, дікі, тікі тіркестері. Мысалы, кімдікі, студенттікі, кімдікі, журнал, оқытушыныкі, үй кімдікі, қанаттікі, саматтікі, тағы басқа. Әрі қарай лексикалық тақырыбымыз өтетін білім оқу орындары жөнінде. Сіздерге белгілі әрбір азамат Қазақстан Республикасында тұратын білім алуға құқылы. Яғни алғашқы, яғни мектеп табалдырығын аттап бастағаннан бастап 11 жылдық білім алады, одан әрі қарай колледж, институт, университет, одан әрі қарай магистратура, аспирантура, докторантура, әрі қарай, яғни сатымен көтеріле береді. Әр адамның білім алуға құқығы бар, өзінің жаңағы азаматтық бас бостандығы мен құқықтарын қорғауға құқылы. Енді экранға назар аудара қойыңыздар. Білім оқу орындары деген не деген сұраққа назар аударатын болсақ, білім беру мекемесі бұл өздеріңізге белгілі оқу процесін жүзеге асыратын мекеме болып табылады. Бір немесе бірнеше білім беру бағдарламаларын жүзеге асырады, студенттерге мазмұн мен дайындықты қамтамасыз етеді. Қазіргі уақытта, яғни орта және жоғары кәсіби білім беру мекемелері не қатысты колледж, университет, тағы басқа жаңағы көбірек мән беріліп, көңіл бөлініп жатқанын білесіздер. Бірінші оқушылардың жас ерекшеліктеріне қарай оқу орындарының мынадай түрлері бар. Балабақша, балабақшадан басталған білім әрі қарай, яғни бастауыш мектепке жалғасады, өзіңіз көріп отырғандай экранда. Одан орта мектеп, колледж, университет деген сияқты, яғни білім алуға әр азамат, әр адам құқылы. Балабақша бұл, яғни мектеп жасына дейінгі балаларды қоғамдық тәрбиелеуге арналған мекеме. Балабақша жүйесі олардың ата-аналарын жұмысқа орналастыру мәселелерін жаппай көпшілік алдында шешуге арналған. Балабақша жүйесі сонымен қатар балаларды мектепке оқуға минималды дайындауды, бастауыш оқу, жазу және есептеу дағдылары деңгейін қамтамасыз етеді. Яғни бұрынғы уақытта енді өзіңіз білесіздер, балабақша болмаған, анау ерте заманда енді үйде балабақша болғанын білесіздер. Ата әжесінің, яғни балабақшасында тәрбиеленген. Бастауыш мектеп бұл білім беру жүйесінің алғашқы сатысы. 1917 жылға дейін Қазақстанда білім берудің бағыттарына сәйкес бастауыш мектептердің құрылымдық жүйесі әртүрлі болды. Мысалы, ауылдық мектептер, бастауыш халық училищелері деп аталды ол кезде. Ол кездегі оқу мерзімі 1 жылдық, 5 жылдыққа дейін болатын еді. Енді одан ары қарай орта мектеп жалпы не арнаулы орта білім беретін оқу орны болып есептелетінін білесіздер. Осы отырған барлығыңыздар сол орта 11 жылдық мектепті бітірдіңіздер. Қазақстан тәуелсіздік алғаннан кейін кезеңде жалпы орта білім, орта мектептерде бастауыш, негізгі және жоғарғы сатылар бойынша кәсіптік мектептер, лицейлер мен колледждерде күндізгі және кешкі оқыту
да оқыту жүйесі де болды. Колледж ол жоғары немесе арнаулы орта білім беретін оқу орны. Білім беру деңгейіне қарай дүние жүзінде колледждің 3 түрі бар екен. Бірінші жоғары білім беретін колледж, университеттердің ол бір бөлігі ретінде есептеледі. Орта және жоғарғы оқу орындарының аралығындағы колледж, жоғарғы сыныпқа сәйкес келетін орта білім беретін колледж. Колледж көбінесе музыка, бейнелеу, би өнерлерімен байланысты ашылады. Колледж факультет ретінде университет құрамына кіреді, немесе жоғарғы оқу орындары сияқты дербес те болады. Бұл типтес колледждердің негізі алғаш рет 13 ғасырда Англияда, Оксфорд қаласында 1249 жылы, Кембриджде 1284 жылы қаланған екен. Колледж ғылыми оқу орны ретінде 1523 жылы Лондонда ашылған. Англиядағы ерекше орта мектептерде колледж деп аталады. Яғни қазір Қазақстанда экономика саласына, құқық саласына, бизнес, музыкалық, педагогикалық тағы басқа колледждер бар екені бәріңізге аян. Олардың кейбіреулері арнаулы мамандық беретін дербес орта оқу орны болып есептелсе, ал кейбіреулері жоғарғы оқу орындарының жаңа айттық құрамдас бір бөлігі болып саналады. Әр қарай қазіргі сіздер жаңағы барлық саттан өтіп, енді міне барлықтарыңызда университетке келіп отырсыздар. Енді университеттің білесіздер, онында бірнеше жаңағы университетте бірнеше мамандықтар дайындаймыз, жеке тұлға дайындаймыз. Оның ішінде конкурентоспособный дейді ғой, бәсекелестік қабілетті мамандар дайындау жолға қойылды. Жаңа білім ғылым министрлігінің талабы бойынша. Университет жаратылыстану, қоғамдық, техникалық, әлеуметтік ғылымдар саласынан кең көлемде жоғары білімді мамандар даярлайтын жаңағы жоғарғы оқу орны екендігін бәріңіз білесіздер. Осы келген отырған барлық студенттер де өздерінің жаңағы таңдаған мамандықтары бойынша оқып жүрсіздер. Университетте студенттер жан-жақты жаңағы терең теориялық даярлықтан өтесіздер. Оны кейіннен практикамен жалғастырып, жаңағы әркім өзінің мамандығына сай маман иелері болып, жеке тұлға болып тәрбиеленіп шығады. Университетке тән ерекшелік оқу және ғылыми зерттеу жұмыстарының бірге үйлестіріле жүргізілуінде. Студенттер тек қана оқумен ғана, білім алумен ғана шектелмейді. Олар ғылыми зерттеу жұмысында осы университеттен шыққанда, мысалы алғашқы сіздер ең бірінші реферат жазып үйренесіздер. Онан кейін жаңағы рефераттан кейін әрбіріңіз курстық жұмыс, курсовой жазасыздар, диплом жұмысын жазасыздар. Міне осылай сатыдан сатыған көтеріле келе ғылымға қарай аяқ басып, ғылымның не екенін түсініп үйренесіздер. Міне студенттердің ғылыми зерттеу жұмыстарының бірге жүргізілуі деген осы. Алғашқы университет жайлы айтатын болсақ, 12-ші ғасырда Батыс Еуропада пайда болған екен. Орталық Азияда 1920 жылы сіздер білесіздер Түркістан мемлекеттік университеті, кейін Орта Азия университеті. Қазір барлық Қазақстанның облыстарында, орталық қалаларында жаңағы басты білім беретін, іргетасы бұрыннан қаланған университеттер бар. Мысалы, Қазму 1934 жылы қазіргі Қазақтың ұлттық университеті. Қарағанды мемлекеттік университеті 1972 жылы негізі қаланған. Сонымен қазір Қазақстанда 7 ұлттық, 35 мемлекеттік және тағы басқа да көптеген білім беретін жекеменшік университеттер бар екені сіздерге мәлім. Оны міне экраннан алдарыңызда көріп отырсыздар.
енді сол университетті бітіргеннен кейін әрқайсыңыз жеке тұлға, әрбір мамандық иесі болып, білім алып шығасыздар. Университетте жаңағы әртүрлі бағытта, біреу есепші, біреу аудармашы, біреу оқытушы, оқу бітіргеннен кейін дәрігер, инженер, құрылысшы, тағы басқа маман иелері болып шығасыздар.